Алдымыздан аралап таң атқанда, күн шуағын әлемге таратқанда, мына таңда біздерді тағы оятқан шүкір деймін құдіретті жаратқанға. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Тікелей эфирде өздеріңізбен қайта қауышқан Қайырлы таң әулиеата бағдарламасы. Оның жүргізушілері Шерхан және мен Эльвира. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Енді бүгінгі хабарымызды да осындай бір жақсы көңіл күйде қымбат телекөрермендер бастаймыз. Енді бастап қана қоймай сіздерге жақсы көңіл күй тілейміз, әсем ән жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Телекөрермендер, әр атқан таңнан жақсылық күткен ағай, күндердің сұлтаны, саналатын жұма күні тілеген барлық дұға тілектеріңіз қабыл болсын дейміз. Бастағалы отырған жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Ал күннің жақсы өтуі таңды қалай атырғанымызға да байланысты. Таңертең көзді ашқан соң күніңізді жақсы өткізейік деп ниет ету керек. Ал сергек болып жүру үшін таңғы жаттығу жасап алуымызға жет. Иә, күн бойы енді ұйқылы ояу жүрмей үшін дене жаттығуларын жасау өте пайдалы, білесің әрпесе. Әсіресе, таңертең аш қарынға жасалған жаттығулар денсаулығыңызды нығайтуға септігін тигізеді.
Олай болса енді көп созбай, әдептен озбай, Сергек бол Айдармен бірге сынықсақ. Жақсы. Қымбатты көрермендер, бүгін біз Тараз Арена спорт кешенінде таңғы жаттығуларымызды жасайтын боламыз. Ендеше бізбен бірге қайталай отырыңыздар. Жаттығуымыздың алғашқы түрі аяқты иықтың деңгейінде қоямыз, иықты тік ұстаймыз, сол қолымыз белімізде, оң қолымызды жұдырықтап, оң жаққа қарай сермейміз. 1, 2, 3, 4. Қолымызды сермеген кезде иықтың деңгейінен аспау керек. Терең тыныстап демалып тұрамыз. 1, 2, 3, 4. Тағы да қайталаймыз. 3, 4. Бір айта кетерлігі, жаттығу жасап жатқан кезде иығымызды тік ұстап, терең тыныстап демалып тұру керек. 1, 2, 3, 4. Ал енді сол қолымызбен дәл осы жаттығуымызды қайталаймыз. 1, 2. Иықтың деңгейінен аспайды қолымыз. 1, 2. Баяу да емес, жылдам да емес, орта деңгейде қолымызды осылай жаттықтырамыз. Ол кезде қол бұлшық еттері шынығады. Қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Тағы да. 3, 4. 1, 2. Келесі жаттығуымыз дәл осылай, қолымызды жоғарыға қарай сермейміз. 1, 2. Жоғары жұдырықтап сермейміз. 1, 2, 3, 4. Дәл осылай. 2, 3, 4. Тағы қайталаймыз. 3, 4. 2, 3, 4. Сол қолымызды жоғары қарай сермейміз. Жоғары, төмен. Тағы да қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Қымбатты көрермен, келесі жаттығуымызды бастаймыз. Қолымызды алдыға қарай сермейміз. Жұдырықтап. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Байқап отсаңыздар, қол бұлшық еттері осылай қимылдау барысында шынығады. 1, 2, 3, 4. Ал енді сол қолымызбен 1, 2, 3 алдыға қарай жұдырықтау осылай. 4, 1, 2, 3, 4. Ал енді жоғары қарай сермейміз. 1, 2. Жоғары, төмен. Тағы да қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Жоғары қарай ұмтыламыз. 3, 4. Сол қолымызбен. Жоғары, төмен. Тағы да қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Тағы да. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығымызды күрделендіре түсейік, қос қолымызды бірге иықтың деңгейіне дейін көтереміз. 1, 2. Алдыға қарай осылай. 1, 2, 3, 4. Тағы да қайталаймыз. Иықтың деңгейінде. 2, 3, 4. Ал енді жоғары қарай. Қос қолымызды бірге. Жоғары, төмен. Жоғары, төмен. Байқап отсаңыздар, иықтарыңызда, қолдарыңызда бірдей шынығады, денеміз қимыл қозғалыста болады. Тағы да жоғары, төмен. Иықты тік ұстап тұрамыз. Жоғары, төмен. Ал енді екі жаққа қос қолымызды бірге айқара ашамыз. 1, 2, 3, 4. Иықтың деңгейінде иықты тік ұстап тұрып. Тағы қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ал енді жоғары көтереміз. 1, 2, 3, 4. Қолымызды осылай параллель күйде жоғары қарай сермейміз. Жоғары, төменге қарай қолымызды сәл ғана сермеп тастаймыз. Күштің бәрін түсіреміз, жоғары күш жинаймыз, түсіреміз. Бәрекелді, тағы қайталаймыз. Жоғары, төмен. Жоғары, төмен. Ал енді жаттығуымызды алма кезек жасаймыз. Екі жаққа қарай қарашамыз, және алдыға, жоғары. Бастаймыз. 2, 3. 1, 2, 3. Екі жаққа, алдыға, жоғары. Бәрекелді.
терең тыныстап демаламыз. Тағы да. Қымбатты көрермен, осы жасаған жаттығуды басынан бастап қайталап шығамыз. Мінекей, таңғы жаттығуда осымен аяқталды. Сіздермен бірге таңғы жаттығуды жасаған әдде майдуэті және Анель түсірілімге қолдау көрсеткен Тараз Арена спорт кешеніне алғысымызды білдіреміз. Келесі кездескенше, әр күндеріңіз қуанышқа толы болсын. Неге қымбат телекөрермендер, біздің арнамен бірге таңғы жаттығу жасап, арнамызға енді ғана қосылып жатсаңыздар, таңдарыңыз нұрлы болсын. Бүгінгі күн тілеген, жұма күн тілеген әрбір дұға тілектеріңіз қабыл болсын дейміз енді. Жүгірудің адам денсаулығына пайдалы жаттығулардың бірі екенін білеміз. Десе де, жүгірмей тұрып, арнайы жаттығулар жасап, денені қыздырып алған дұрыс. Әсіресе жүгіру алдында тізеге арналған жаттығуларды орындау аса бір қажет етеді. Иә, жүгіруді жылдан бастап кетуге болмайтын спорт мамандары әуел бастан ескерткен болатын. Жақында Жапонияның Ракуно Гакуен университетінің ғалымдары жүгіру алдында жасалуы тиіс 5 жаттығу түрін атады. Бұл жаттығуларды жүгіру алдында орындап жүрген адамдар оқыс қозғалыс кезінде жарақат алмай, өз нәтижесін көрсетеді екен. Иә, ал егер таңертеңмен өзіңізге ұнайтын ауа райында жүгіру, ол адамға жағымды эмоциямен қатар жұмысқа деген ерекше құлшыныс беретін мамандарда мойындаған. Сондықтан да өзіңізге ұнайтын ауа райында серуендеңіз, жүгіріңіздер демекпіз. Ал қазір бізде ауа райы мәліметі. Қымбат телекөрермендер, бүгін Жамбыл телеарнасының эфирінен енді көптеген хабарлар өтеді енді. Сіздер қазір бізде 17:55-те Дүйсен Молдашұлы жүргізетін біріншісі студия хабарын эфирге шығады, одан көре аласыздар. Енді хабар тақырыбы тәрбие тал бесіктен деп аталады, ал бағдарламада ерлі зайыптылардың осы ажырасу мәселесі бүгінде қоғамда өзекті болып тұрған осы кәмелеттік жасқа толмағандардың қылмысқа баруы секілді сұрақтарға хабар қонағы Жамбыл облысы жастар кәмелеттік және ауданаралық сотының төрағасы Ербол Дүйсенбиев жауап беретін болады. Ал 19:00-де сіз не дейсіз? Хабар эфирге шықса, 20:00-де сіздер ұлт саулығы бағдарламасын біздің арнаның эфирімен көре аласыздар. Әр шаңырақта Жамбыл телеарнасы қосулы болсын. Біздің бүгінгі хабарымызды эфирден жіберіп алмаңыздар. Иә, бізде көптеген хабарлар өтеді. Енді өзіңізге ұнаған хабарларды міндетті түрде қымбат телекөрермендер көріңіздер дейміз біз. Өйткені бізде бүгінгі хабарлар өте қызықты өтеді. Сондықтан да жіберіп алмаңыздар. Ал Елвира, енді білесің, таңғы асын елемей, ескермей көбіміз енді жұмысқа асығып шығып кетеміз. Осы таңғы аспен басталған күніңіз сәтті өтетін мамандар дәлелдеген, ол иммунитетті жоғарылатып, зат алмасу процестерін тездетеді, жалпы күш қуатты арттырады екен. Иә, дұрыс айтасың. Таңғы асты ішу салауатты өмір салтын ұстанатын адамдар үшін міндетті талап. Егер оған уақыт таппай, не таңнан тәбетіңіз болмай жатса, бұл мәселелерді шешу арқылы өз денсаулығыңызға үлкен көмек бересіз. Иә, қиын оянып, енді әрең тұратындар төсегінің қасына бір үлкен стакан су қойып қоюға сіздерге кеңес береміз. Өйткені ояна сала оны ішіп, сергек қаласыз, асқазаныңызды тазарып, жұмысын тезірек бастайды екен. Әрине, мінсіз таңғас оянғаннан кейін бір сағат өткеннен соң басталу керек. Бұл кезге дейін енді тәбетіңіз де
ашылып қалатын мамандар айтты. Алайда жұмыс не сабағына кешігіп тұрғандарға бір сағат күтпей-ақ, оянып, төсек жинап, жуынып, киімді киіп, қысқасы таңғы шаруаларды аяқтап барып қана таңғы асқа отыруға кеңес береді. Сондай ақ таңғы ас сағат 6 мен 8 аралығында болуы тиіс. Ал таңғы асқа қандай тағам түрлерін ішкен дұрыс, оның біздің ас болсын айдарынан бірге көрейік қазір барлығымыз. Балық ағзаға аса пайдалы тағамдардың бірі, құрамы дәруменге бай. Егерде балық сорпасын қалай дәмді етіп дайындауды білмесеңіз, бізбен бірге болыңыздар. Ол үшін бізге ең алдымен кез келген балық түрі сондай-ақ тары. Бұл өнімді күрішпен алмастырсаңыз да болады. Сәбіз 4 картоп, пияз, ақ желкен. Ал дәмдеуіштерден тұз, лавр жапырағы, арнайы балық дәмдеуіші, бүтіндей қара бұрыш, жарты сармай керек. Сонымен іске кірісейік. Ол үшін сәбізді домалақ етіп, ал пияз бен картопты 4 бұрыш қылып турап алу керек. Сондай ақ қайнап тұрған суға балығымызды жарты сағатқа қайнатып, одан шыққан көбікті алып тұру керек. Кейін бір қасық шамасында тұз сеуіп, қара бұрыш пен лавр жапырағын қосыңыз. Балығымыздың дайын болып қалған уақытында сорпасынан аламыз. Сонан соң сорпаны сүзгіден өткізіп алып, оған аталған көкөністерді саламыз. Қазан қайнаған кезде тары мен дәмдеуіштің барлығын араластырып, біраз қайнатып аламыз. Ендігі кезек балықта. Балықтың қызыл етін сүйектен ажыратып, етті қайта сорпаға салыңыз. Ал соңында сары май мен ақ желкенді салуды да ұмытпаңыз. Жақсылап араластырамыз. Сорпамыз дайын болған соң 5 минут бұқтырып қоямыз. Асымыз дайын, ұнады деген сенімдеміз. Басына жайғасқан көрермендерімізге ас болсын деп, біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Мінекей, ас болсын айдарында пайдалы әрі дәмді тағам түрін бізге дайындап көрсетті. Сол дәмді тағамдарды да қымбат телекөрермендер сіздер үй жағдайында дайындауға біз кеңес береміз. Өйткені балық адамның денсаулығына өте пайдалы. Әрине, өте пайдалы тағамдардың бірі, сондықтан да біздің арнамен бірге болыңыздар енді. Елбира, халқымыз ән көңілдің ажары, сөз күміс, ән алтын деп жиі айтады ғой, білеміз. Жалпы ән дегеніміз ол ең кең таралған музыкалық шығарма жанры. Музыка және поэзия өнерлерінің ортақ туындысы ғана емес, ән ғұмыр. Ғасырдан ғасырға құлаш шермеп келе жатқан, сөнбей келе жатқан асыл мұрамыз емес пе? Керім күйге, әсем сазға бөленуге құмар жандар ләйім жан рахатын осы халық мұрасынан тауып жатады емес пе? Әрине, дұрыс айтасың. Құлақтан кіріп, бойдан тұрақтауатында осы әуезді ән, әсерлі музыка тек қана тәнге емес, тұла бойдағы бұла күшті қолғаушы фактор емес пе? Меніңше, әнде әлденеше ғұмыр сипаттамасы, тарихи сәт салтанаты құрады екен. Әрине. Терең тебіреністен туып, тамырлардан еніп, сезім қылын шертетін әсерлі ән жанымызды жадыратады, ерекше сезімге де білейді ғой. Ендеше арнамызда әсем ән болсын, бірге тыңдайық.
ерте қайта жүрсің ай. Тамаша әні тыңдап, көңіл күйлеріңіз көтеріп қалды деген сендеміз. Ал Шерхан, біз хабарымызды жалғастырсақ. Иә, жақсы ән, әуезді музыка, енді әсерлі ән, енді адамның жанын әрқашанда жадыратады. Бүгінгі күнімізде осындай әндер арқылы біз тамаша бастауға бір мүмкіндік аламыз. Сондықтан да қымбатты телекөрермендер, Жамбыл арнасындағы әсем ән сіздердің көңіл күйлеріңізді көтерді деген сенімдеміз. Иә. Ал біз бала туралы айта өтсек, жақсы перзент атана қолындағы аманаты. Отбасында баланың жан дүниесін рухани тазалыққа тәрбиелеген абзал. Отбасында атананың ықыласына бөленіп, тәрбие көріп өскен бала балабақшада да, мектепте де өз ісіне жауап бере алады екен. Иә, ұлт тәрбиесі, ұлт болашағы, егеменді еліміздің ертеңгі болашағы осы жас ұрпақ тәрбиесі. Білімді, денсаулығы мықты азамат өсіру үшін мектеп болып та, ынтымақтасып та атсалысуымыз қажет. Кейін опық жеп, бармақты істеп қалмау үшін осы бала бақытының шынайы бағбанын болуға атсалысқанымызды жөн деп ойлаймын. Иә, бала бақытының кепілі ата-ананың өнегелі тәрбиесінде екен ұмытпаған жөн. Баланы жанұяда дұрыс тәрбиелеу оның мектепте жақсы оқуына, болашақта жақсы азамат болып шығуына үлкен ықпалын тигізеді. Иә, бала өмірдің гүлі, шаңырақтың шаттығы деп жатамыз, отбасының жеміс берер гүлі. Балаларымыз аман болсын, қымбатты телекөрермендер, былдыр-былдыр етіп, енді тәтті қылықтармен сіздерді әрқашанда қуантып, жүре берсін демекпіз. Алясхар, сенеге азайтымын, білге әйпе көз. Адайыр, қошымай мөлді, әлбе. Сағзада, ярасыр. Айте. Төрттемін. Төртте. Беште. Беште. Төртте. Үштем. Елі. Қам. Екіде. Төртте. Үште. Үш.
Аруар дастай. Қашқыда. Түсім жылам. Қасқырдан қолғам. Қасқырда. Дені жағыр. Айта қалдан. Қасқырдан. Айын қолғам. Иткен. Қолпаны. Ұлдар дастай. Сегітке жырар балықтан. Туған мен шеткенен қорқам. Астан. Шеткен кейден қорқпаймын. Мен қорқпаймын. Укос алып. Укос алам. Сақсы. Укос алып. Сүгісін басы. Укос алам. Укос алам. Ма, ала қос бен. Қасқырдан. Косау. Косау. Можна ішіп. Адамдаға мен. Ана. Адамдаға мен ұрып тастай. Сәптет көкойға. Күнтемім. Малаға күйсемім. Малаға үтістаға білдемім. Бүгін 5-ші қаңтар, күн болса қасиетті жұма. Дәл осы күні ел тарихында қандай елеулі оқиғалармен есте қалды, қандай белгілі тұлғалар дүниеге келді, оны айта отырсақ. 11 жыл бұрын даңқты қолбасшысы және жазушы Бауыржан Момышұлының мерейтой құрметіне батырдың туған жері Жамбыл облысында Баукең туралы толғаныстар деп аталатын публицистикалық очерктер мен әңгімелер жинағы жарық көрді. Бұл жинаққа Қасым Қайсеров, Шерхан Мұртаза, Әзілхан Нұршайықов сынды танымал жазушылар мен әр жылдары атақты жерлестерімен кездескен жамбылдық авторлар Елен Әлімжанов, Әлдихан Қалдыбаев, Мақұлбек Рысдәулет және тағы басқалардың туындылары жинақталған болады. Сондай-ақ бүгін, яғни 8 жыл бұрын Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев кеден қызметіндегі ынтымақтастық және өзара көмек көрсету туралы Шанхай ұйымына мүше мемлекеттер үкіметтері арасындағы келісімді ратификациялау арасындағы Қазақстан Республикасының заңына қол қойды. Ал 103 жыл бұрын әнші Қазақстанның халық әртісі Рабиға Есімжанова дүниеге келді. Ақмола облысының Қорғалжың ауданында дүниеге келген әнші өнер жолын Семей облыстық музыка драма театрында бастаған болатын. Қарағанды Алматы театрларының труппасында қызмет етіп, еңлік кебек, жібек, қыз жібек опералар секілді сахналық бейнелер жасады. Сонымен қатар бүгін Қазақстан халық жазушысы, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Республикалық Тарлан халықаралық Азия сыйлықтарының иегері Қадыр Мырзалы дүниеге келді. Осы орайда біз қымбатты көрермен Қадыр Мырзалы атамыздың туған күніне орай сюжет дайындаған болатынбыз. Ендеше бәріміз бірге көрейік. Бүгін қазақтың біртуар тұлғасы, Қазақстанның халық жазушысы, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты Қадыр Мырзалы дүниеге келген күн. Ол 1935 жылы Орал облысының Шымпеті кентінде туған. Талантты ақын қаламынан халық фольклорының атақты күлдіргі кейіпкері, Алдар Көсе жайлы Сақал саудасы, Қасқыр қақпан атты өткір сатиралы комедия мен Махамбеттің ең соңғы азапты күндеріне арналған Жаралы жолбарыс атты және Әмір Темір кесек драмалық шығармаларда жарық көрді. Қадыр Мырзалы көркем аударма саласында да жемісті еңбектері көп. Әлемдік әдебиет қоламаларының талайының шығармаларын ол қазақ тіліне аударды. 1980 жылы Жер үйік жыр кітабы үшін мемлекеттік сыйлығының лауреаты атанды. 2001 жылы Тәуелсіз Тарлан сыйлығына ие болды. 1966 жылы Ой орманы өлеңдер жинағы үшін Қадыр Мырзалыға Қазақстан Ленин комсомолы сыйлығының лауреаты атағы берілді. Ой орманы өлеңдер жинағы оқушы қауымының бірде қарт болып маңдайынан сипаса, бірде замандасы болып сыр шертеді. Өмір жолында тоғысқан жүрегін бейжай қалдырмаған әрбір дүниені, әрбір құбылысты өткір тілмен жеңіл береді. Жанды оятады, сананың сілкуіне алып келеді. Адамдар арасында ұмыт болып бара жатқан, парқы түскен құндылықтардың қадір-қасиетін еске түсіреді. Кеудеде әлдебір шақты сөніп қалған мейірім шырағын қайта үрлейді. Тіршіліктің жандысында, жансызында жүрегімен сүйіп, айналасына тек көңіл көзімен баға берген ақынның адамдық бейіндегі бейнесі
қайсы бір қазақтың болмысын ғұмырында бір үміттің жылт беруіне, батылдық пен намыстың, рухтың оянуына мәңгілік жанған жалын бола бермек. Қадыр Мырзалы қазақ әдебиетінде ғана емес, руханиятында да терең танымы, халыққа деген махаббат арқылы тағылымы таусылмайтын бағасыз еңбек сіңірген қаламгер. Қадыр атамызды әлі әріп танымаған бүлдіршін бөбектен бастап, әріпті көзілдіксіз көре алмайтын қарияға дейінгінің бәрі біледі. Мұндай даусыз даң, танымалдылықтың сыры қадыр талантының қарапайымдылығында. Ендеше қадыр жырлары ешқашан ұмытылмай, ұрпақтан ұрпаққа насихаттала бермек. Мінекей қымбат телекөрермендер, Қадыр Мырзалы атамыздың бүгін туған күні, барлық жақындарын, қазақ елін бүгінгі атамыздың туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Шерхан, астрология ғылымы адамның мінезін тануға мүмкіндік береді емес пе? Осы орайда сенің жұлдызың қалай? Менің жұлдыз белгім таразы. Бұл тұрғысында енді жұлдызшылар не дейді екен, қызық болып тұр. Жұлдызшылар бүгінге, оны қазір білетін боламыз бәріміз. Тоқты белгісіндегілер үшін бүгінгі күн сәтті басталмақ. Күннің алғашқы жартысында қаржылық мәселелер өз шешімін тауып, екінші жартысы шаңырағыңызға үлкен қуаныштар әкеледі. Ал кешке күтпеген қызықты куәсі боласыз. Осы оқиғалардың соңы қызметтік сатыдағы жоғарылауыңызға үлкен ықпалын жасайды. Ал торпақтар болса, табиғатынан қоңыр мінезді торпақтар үшін бүгін аянбай тер төгуге тура келеді. Кез келген мақсаттарыңа жету үшін табандылықты талап ететін мына бүгін торпақ белгісіндегілер жаңа қоныс тойын тойлауы да мүмкін. Шығармашылықпен айналысатын торпақтар үшін бүгін күн қарбаласқа толы болмақ екен. Егіздер, қызмет саласындағы егіздер мен отбасылық жаңалықтар егіздерге өте жағымды әсер етеді. Осыған дейін іздеген жан тыныштығының кілтін табатын егіздер келешегінің қамында осы жылы мықтап жасап алады. Қаржы жағынан қиындықтар аз болады. Тек денсаулығыңызға аса мән берген дұрыс. Ал шаяндар болса, көптен бері шешімін таба алмай жүрген кейбір мәселелердің ара жігін ашып, тосыннан осы шаяндардың пайдасына шешілуі мүмкін. Отбасыңызға көп көңіл бөліңіз, өзіңіздің де көңіл күйіңізді көтеріліп қалатынын ұмытпаңыз. Арыстан, бүгін арыстандар барлық істеріне ақылмен байыппен кірісе алады. Алайда жұлдыздардың айтуынша, өзіне қатысы жоқ жұмыстарға кіріспей ақ қойғаны дұрыс екен. Көлік жүргізуші арыстандарға ережені мұқият сақтаңыз деп айтамыз. Арыстандар әрқашанда жол ережесін бұзбаңыздар. Жолдағы енді жағдай барлығымызды тәртіпке басыған құл болмайтын білеміз, осыдан да жол ережесін сақтап жүрейік дейді. Ал шаршаяндар болса, бүгін сіз маңызды алатын мәселелер шешімін табады екен сіз үшін. Бүгін шаршаяндарды тамаша жаңалықтар күтіп тұр. Қызметіңізде жоғарылау күтілуде. Мерген, ішкі жан дүниеңіз қуанышқа толып, кез келген іске сергек қарайсыз. Адамдарға көмектескіңіз келіп, өзіңізге жауапкершілік жүктейсіз. Ал тәуекелшілер болса, бүгін жол жүруге немесе жеке істеріңізді тиянақтауға өте қолайлы болып тұр. Алға қойған мақсаттарыңызды сыртқа шаюға асықпаңыз, алдымен ойланыңыз. Соқиғыш жұлдызындағы жандардың отбасында түсініспеушіліктер болуы мүмкін. Кешірімділікті талап етін бұл апта жұбайыңыздың тілектерін орындауға мүмкіндік беріңіз. Жұбыңызбен оңаша қалуға да оңтайлы сәт. Бүгін енді тамаша күн туып тұр дейсіз ғой. Ал балықтар болса, жолыңызда кездесетін қиындықтар мен кедергілер ақылмен шешуге тырысыңыз. Артық кететін кездеріңізді түсініп, жақындарыңыздан кешім сұрайтын да жағдай болады. Мінекей, әртес, көрдің бүгінгі жұлдызшыларымыз бүгінгі күнге осындай болжам жасаған екен. Ендеше біз келесі бейне материалға кезек берсек. Ne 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 ne
Қымбатты көрермендер, қандай қызықты видео болды, я, Шерхан? Әрине, кішкенде балапандарымыздың былдыр-былдыр еткен, өздерінің тілдерімен, билерімен бір жақсы көңіл-күй көтеріп алдық деген ойдамыз жеткені. Балапандарымызды көргенде осында тәтті қылықтары шығатыны белгілі ғой, сондықтан да тәтті балапандарымыз, қымбатты теле көрермендер, аман болсын. Я, Шерхан, сен бала күнде қандай болды? Енді мен бала күнде бұзық болдым. Жасырмайсың ғой? Жасырмаймын. Өте бұзық балалардың бірі болдым. Оны ата-анам да алғы айтып отырады. Енді бала кездегі бұзықтық бүгінде бірақ енді саф тиылған сияқты. Өйткені бүгінде бала кездегі Шерхан мен бүгінгі Шерханды салыстыру өйткені екі түрлі. Мектеп қабырғасында жүрген кезде мүлдем басқа болған. Енді көбінде нелерім сұрап жатады сыныптастарым. Енді сен бала күнде мүлдем басқаша едің ғой. Сені қазір журналист болады да осылай ешкім ойламап еді. Енді бұзық балалардан да осындай тәрбиелі, өнегелі, осындай бір жақсы бір балалар шығады деп ойламап едік деп ұстаздарымды айтып қалады кейбіреу жолда. Өйткені мектеп қабырғасында ерке болдық, бұзық болдық, бірақ білесің бе Елгира, осы мектеп қабырғасында өте белсенді болғанмын. Ән айтып, түрлі конкурстарға қатысып. Бұрыннан бар дейсің ғой. Иә, бұрыннан бар, бала кезден бар. Мұғалімдерім көріп, ол айна айтатындығы, түрлі конкурстарға қатыстым жүрді. Сондай әндерді бір қазақтың халық әндерін сол кезде тыңдағанды жақсы көреді. Иә, әлде қазақ әндері құлақтың құрышын қандырады ғой. Әрине, құлақтан кіріп, бойдан тұрақтабатын да осы әуезді ән әсерлі музыка ғой. Енді осындай тамаша әніміз арнамызда. Әнді байқа. Жүректе мұн, көңілде тұм, жараладың жанымды. Сағынамын, мен жанамын, болмаймыз бірге біз. Арбап алдың сен тамырын ойдың, жетеді тойдың. Саған деген жоқ сезімім енді, бәрінде жойдым. Жетеді енді болды, ештеңе керек емес. Түсіндім сірі біздің тағдырымыз тең емес. Ұмытшы ұмыт, ұмытшы ұмыт, мені ұмыт. Жетеді енді болды, ештеңе керек емес. Түсіндім сірі біздің тағдырымыз тең емес. Ұмытшы ұмыт, ұмытшы ұмыт, мені ұмыт. Сені сүйдім, болды сезім, оны бағаламадың. Неге кенін, мен білмедім, неге алдадың. Арбап алдың сен тамырын ойдың, жетеді тойдым. Саған деген жоқ сезімім менді, бәрімде жойдым. Жетеді енді болды, ештеңе керек емес, түсіндім сөйтіп.
жетеді енді болды ештеңе керек емес. Түсіндім сірә біздің тағдырымыз тең емес. Ұмытшы ұмыт, ұмытшы ұмыт, мені ұмыт. Мені ұмыт, мені ұмыт, мені ұмыт. Мінекей қымбатты телекөрермендер, сіздердің біздің арнадағы әсем ән сіздерге бір жақсы көңіл күй сыйлады деген үміттеміз. Енді қымбат телекөрермендер, бүгін Жамбыл телеарнасының эфирінен көптеген хабарлар өтетіні белгілі. Сіздер енді 17:55-те Дүйсен Молдашұлы жүргізетін бірінші студия хабарын енді эфирден көре аласыздар. Хабар тақырыбы тәрбие тал бесіктен деп аталады. Ал бағдарламада осы ерлі зайыптылардың бүгіндегі ажырасу мәселесі, кәмелеттік жасқа толмағандардың қылмысқа баруы секілді сұрақтарға хабар қонағы Жамбыл облысы жастар кәмелетшісі жөнінде ауданаралық сотының төрағасы Ербол Дүйсенбиев жан жақты қызықты жауап беретін болады. Сондай-ақ 19:00-де сіз не дейсіз хабар эфирге шықса, 20:00-де сіздер ұлт саулығы бағдарламасын біздің арнаның эфирінен көре аласыздар. Әр шаңырақта Жамбыл телеарнасы қосулы болсын. Біздің бүгінгі хабарымызды эфирден жіберіп алмаңыздар. Әртес, енді осы жерде енді күн сауалында біздің көрермендеріміздің назарына айта отырса. Жақсы. Енді Қазақстандағы алғашқы білім ошағы қай жылы ашылды, қымбат телекөрермендер? Бүгінгі біздің күн сауалымыз осы. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00. Сондай-ақ біз Инстаграм желісінде бармыз. Айта отырсаң? Жамбыл ТВ парақшасына кіріп, сіздер өздеріңіздің орамды ойларыңызды, түсімді пікірлеріңізді қалдырсаңыздар, мархабат, нұр үстіне нұр болар әденде. Сондай-ақ туған күн иелерінде құттықтасаңыздар болады. Мархабат дейміз, құттықтаңыздар, асығыңыздар. Ал Қазақстандағы алғашқы білім ошағы қай жылы ашылғанын білсеңіздер, міндетті түрде хабарласыңыздар. Ал біз қазір бір бейнесюжетке берсек. Келесі бір бейнематериал, хабарымызды жалғаймыз. Бүгінгі таңда дүкен сөрелерінен пайдалы тағамдарды кездестіру қиын. Керісінше адам денсаулығына зиянды тағамдар күн санап көбейіп келеді. Бүгін біз сіздердің назарларыңызға ең қауіпті 5 тағамды ұсынамыз. Джем. Дүкен джемдері өте зиянды, өйткен оның құрамда жеміс жидектері бүлінбеген қалпында сақталатын антиқышқылдар бар, сонымен қатар бояғыш заттарда көп қосылады. Попкорн. Жүгерінің адам денсаулығына зиян жоқ, алайда оны дайындау барысында май, тұз, қант, дәмдеуіш бояғыш пен хош иіс беруші заттар қолданылады. Попкорнға қосылатын тұздың мөлшері қытырлақтарға қарағанда әлдеқайда көп. Пісірілген шұжық. Қысқа шұжық, езілген еттен жасалған шұжыққа паштет секілді тағамдарға 40% шошқан еті қосылады. Картофель фри. Картофель фридің құрамында майлы заттар көптеп кездеседі, ал ол тез семіртіп, қант диабеті, қатерлі ісік секілді ауруларға келіп соқтырады. Ұзақ сақталған сүт өнімдері де зиянды заттардың біріне жатады. Екі аптадан артық тұратын сүт өнімдерін тұтынбаңыз, өйткені олар сіздің ағзаңызға кері әсерін тигізеді. Бұл тағамдарды әс мәзірінен алып тастаңыз, сонда ғана денсаулығыңыздың жақсарғанына көзіңіз жететін болады. Мінекей, қымбат телекөрермендер, енді біздің арнаға енді ғана қосылып жатсаңыздар, таңдарыңыз нұрлы болсын. Бүгінгі күндеріңіз тек сәтті басталып, енді сәтімен аяқталуына біз әрқашанда тілектеспіз. Енді қымбат телекөрермендер, Лондон қаласындағы осы корольдік колледждің студенттерінен жасақталған команда тіс ауруын емдейтін жаңа әдісті ойлап тапқан екен. Енді тістің зақымданған бөліктеріне осы бітіміне салудың қажеті жоқ. Альхмейцер ауруына шалдыққан жандарға көмектесетін осы теглубиш атты химиялық дәрі
тістің осы құрттаған немесе зақымданған жерлерін қалыпқа келтіріп, табиғи қалпын сақтап қалуға көмектеседі. Иә, ғалымдардың зерттеуі бойынша тістің регенерациясына мүмкіндігі аз. Сонымен қатар, ақмаржандай тістің маңайындағы еттер ота жасау кезінде зақымданса, оның жазылуы да ұзаққа созылады. Ал бұған дейінгі мамандардың жасаған тәжірибелеріне үңілсек, өзіміз ақ үйде мұндай аурудың алдын алуға болады екен. Әрине, тістің ауырғанның басып, оның табиғи түрін сақтап қалу үшін мына осы әрекеттерді жасап көрсеңіз болды. Біз қазір айтып отырайық. Егер тісіңіз шыдатпай ауырып жатса, картоптың бір тілімін алып, әлгі зақымданған жерге басыңыз. Көкөністің құрамындағы осы элементтер ауруыңызды тез әрі оңай басуға көмектеседі екен. Сондай-ақ сарымсақта түрлі аурумен бактерияға қарсы тұратын күші де бар екен. Иә, бір түп сарымсақты тұзбен араластырып, тісіңізге бассаңыз, әп сәтте аурудың басыла бастаған байқайсыз. Сонымен қатар кейбір адамдар ауруды оңай жеңемін деп, мұз басып жатады тісіне. Оны пайдаланудың да өзіндік әдістері бар. Суық мұзды қойған кезде тісіңіз жазылатыны белгілі, алайда зиян жақтары да бар екен. Әрине. Ол тек ауырғанды басып, жүйкені тыныштырғаны болмаса, енді мұз басқанда емдемейді екен, құрметті телекөрермендер. Кішкене ауруды асқандырып алуыңыз да ғажап емес екен. Сондықтан да қымбат көрермен, біздің айтқан пайдалы кеңестерімізге жүгінсеңіздер, сіздерде барлығы да жақсы болады. Ал қазір экранға зер салайық. Қымбатты телекөрермендер, өткен жылға өкпе жоқ, келер жылдан үміт көп деп, біз бүгінгі тосын сауалымызда қала тұрғындарынан жаңа жылды қалай қарсы алды, кіммен қарсы алды және биылғы жылдан қандай үміт күтеді, осы жайында сұрайтын боламыз. Олай болса, кеттік. Қалай қарсы алдыңыз? Мен жаңа жылды ата-анаммен қарсы алдым. Туған туыстарымызбен, бір-бірлеріміздің үйімізге барып, құттықтап жүрдік. Жаңа жылды әдеттегідей отбасымызбен, жылдағыдай отбасымызбен қарсы алып, жаңа көңіл күйде жақсы табыспен, алға деген талпыныспен қарсы алдық. Отбасымызбен қарсы алдық. Әдеттегідей сол да. Бейдешімен, туыстарымызбен. Бізде қуаныш көп болып жатыр, мына 18 жылы. Мына Алматыдан, Ақтөбеден немере шөбелерім келіп, солармен бірге қарсы алдық. Бір күні қызымның туған күні болды. Сол туған күнді тойладық. Енді бұдан артық қандай қуаныш керек. Қуанышымыз сондай күшті болды. Жаңа жыл жақсы қарсы алдық. Тауық жылы жалпы өзіме жаман болған жоқ. Алғашқы нәрестелі болдым. 2017 жылы тауық жылында. Ескі жыл есіркеп, жаңа жыл жарылқап, ит жылына келдік. Жеті қазынаның бірі және ит адамның досы дейді. Сол сияқты 2018 бізге серік болама деген ойымыз бар. Тауық жылы жаман болған жоқ. Жақсысы көп болды. Осындай жыл бола берсін тауық жыл сияқты. Енді тауық жылда жаман жыл болған жоқ. Жаманшылық көргеніміз жоқ, тамағымыз тоқ, балалар аман есен жүріп атырмыз. Осы енді жаңа жылдан жаңа жылға бәріміз де осы жете берейік, жаңа жылдар құтты болсын. Енді ит деген өзі жеті азынаның бірі. Ит деген сүнігін өте төзімді жануар. Сондықтан ит жылы жақсы болады ғой деп ойлаймын. Әр ит жылында жақсы өтіп атыр. Қала тұрғындарына әрине біріншіден бақыт тілеймін, зор денсаулық тілеймін, табыстарға жете берсін, табысты жыл болғанын тілеймін. Осы келіп жеткен жаңа жыл мерекесі құтты болсын сіздерге. Осы жыл табысты жыл болсын, көптеген белестерден көріне беріңіздер, халқымыз аман, еліміз тыныш болсын. Көрермендерге айтатыным сол, жаңа жыл құт жылы болсын, денсаулықтары зор болсын, бала шағасы аман болып, ойда қырдағы жекжаттары, құдалары, туысқандар барлығы аман болып, осы 18 жылы қоса бақыт алып келе берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, көк байрағымыз көгімізден қалықтап салмай берсін. Жаңа жылы аман есен жете берейік. Ал қымбатты көрермендер, біздің бүгінгі жаңа жылдық сауалымыз осымен аяқталды. Жаңа жылды қалай қарсы алсаң, солай өткізесің деп жатады. Бұл бәлкім рас та шығар. Мінекей,
қымбат телекөрермендер, біз жалпы жаңа жыл мерекесін қымбатты біздің қала тұрғындары қалай қарсы алды екен, соны әріптесіміз біліп қайтқан болатын. Ендеше осы орайда енді қонақжай студиямыздың меймандары бар. Таныстырып отырайық. Жамбыл гуманитарлық, Абай атындағы Жамбыл гуманитарлық колледжінің 4-ші курс студенттері Серік, Бегайым, Айжан. Қош келдіңдер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет. Жақсы ғой, иә. Енді студенттік қызық кездер қалай өтіп жатыр? Айта отырыңыздар. Қандай қызықты оқиғаларымен есте қалды? Енді студенттік кездер адамның өміріндегі ең үлкен рөл алатын бір еске бір түсетін, жақсы бір дүниелер түсетін кез. Сондықтан да студент кезі бір мәнді де мағыналы, өзімізге бір жақсы өткізсек, кейін де енді балаларымызға айтып отырамыз, деп. Бізге де ата-апаларымыз сөйтіп айтып отырады ғой. Сіздер де қалай өтіп жатыр? Жақсы ғой бәрі. Иә, жақсы. Қандай естеліктеріңіз бар? Естелік. Осы естеліктерде осы жұмыстар жасағанда біздің дипломы работамыз ғой. Сонда қыздар бәріміз барлығымыз бірге қонып жаңағы жасаймыз ғой жұмыстарымызды ше. Сол кезде таңға дейін ұйықтамай келіп, жаңағы барлығымыз бір колледжден келеміз ғой бір үйден ше. Сонда көбісіміз бір бірімізге таянып ұйықтап қалып, осы кеше ғана болды. Сөйтіп қызықтарымыз болып жатыр. Қанша уақыт ішінде жасалған жұмыстар? Бұл бір жарым ай болып қалды, иә? Екі ай. Бір жарым ай. Екі ай. Иә, болды. Таныстыра отырсаңыздар. Ал бұл кімдікі? Бұл менікі, бірақ та былай түзуінен тұр. Айта берсеңіз болады. Аха, қазір көрсе дейік. Түзуінен былай ғой, иә? Аха, осы былай. Осылай, иә? Керісінше. Жоқ, сіз дұрыс. Былай. Керісінше. Былай ма? Осылай. Осылай тұра ма? Аха. Мінекей қызық. Бұл енді балықтар. Аха, балықтар. Иә? Иә. Бұл енді нені бейнелейді сонда? Қандай фантазияда жасалған? Бұл бұның тақырыбы теңіз асты, судың астындағы жұмыс. Бұл лентадан кесте арқылы кестелеп жасалған менікі. Балықты алдым, ашық түстермен қолдану. Ерекшелігі неде? Ерекшелігі көбінесе балықтарда деп ойлаймын. Енді бұны көп адам сала бермейді ғой, иә? Енді бұл өте бір ептілік керек, бұл үшін кішкене шыдамдылық керек, иә, төзімділік керек. Енді өзіңіз қалай кішкене ұнамай қалып қайттан сөгіп тастап қайттан тігіп ондай сәттер болды ма? Көп болды. Көп болды. Болды. Шыны керек, ана түстер ұйқаспай қалып жатады бір бірімен ше. Мен басқа түсті таңдап қойып ашық пен қоңыр болып қалып, содан үстіңгі балығымды екі рет па сөгіп тастап. Осы балықты таңдауға не себеп болды? Балықты таңдауға мен әпкелерім себеп болды. Көбінесе біздерде қыздардың барлығы құста жасады да, сонымен маған ерекшеленіп жасасай, жаңағы өзің суды, жаңағы қыдырғанды жақсы көресің ғой деп солай балықты таңдап. Өзіңізге жақын тақырыптан таңдаған екенсіз. Жақын тақырыптан. Жақсы, өзіңіз айтып отырсаңыз. Мына тұлпарды салдым, кестеледім оны. Бастапқыда бас живописьтен салатын болғанмын. Одан кейін барып кестені көрген соң өзім кішкентай кезімнен кестелеп үйреніп қалғанмын, сосын кестені таңдадым. Қандай материалдар қолданды? Бұл жерде фетр мата деген болады, киіз мата, яғни киіз матадан түрлі тоқылатын жіптермен кестеленді. Бұл жақта шын кестемен шынжыр кесте көбінесе кездеседі. Тұлпар деп алу себебім, бізде кестеленгенде үш қыз таңдадық. Ол үшеумізде де жануарлар болғаннан кейін мен жылқыны таңдадым. Өзіме жылқы қатты ұнайды. Сол себепті жылқы. Серік, өзің айт. Мен торғайлар деген тақырыппен не істедім? Лентамен жұмыс жасадым. Қанша уақыт кетті? Екі ай. Екі айдай кетті. Несімен ерекше бұл торғайлар? Нақ торғайларды алдым дегендей ғой. Қыстық торғайлар, суық торғай деп. Оның да өзіндік ерекшелігі бар екен ғой. Қызметке деген ерекшелігі. Ал жігіттер, қыздар, бұл сіздердің енді дипломдық жұмыстарыңыз ғой. Иә, дипломдық. Осыған қарап сіздердің баға қояды сонда. Қойып қойды жақсы. Қойып қойды. Қанша алдыңыздар? 5 алдық. Бәріңіз. Бәрі. Бірдей де Серік 4 алды. Неліктен Серік? Да, жұмысымды аяқталмады. Аяқталмады. Аяқталмады ма? Әлі қосатын жерлер керек болды. Енді болашақта аяқтайсың ғой енді, иә. Ал енді басқа қандай енді өздеріңіз осындай керемет туындыларды салдыңыздар осы уақытқа дейін? Қанша туынды шықты қолдарыңызда? Енді бізде осы лента жұмысы мен бірінші жұмысым. А бұған дейін біз майлы бояу, акварель, гуашпен жұмыс істеп жасағанбыз. Бірақ мен өзім ерекшеленіп, өзіме жаңа бір жаңалықтар ашуды ұйғардым да лентаны таңдадым алғашқы жұмысым.
Енді бұған дейінгі жасаған жұмыстарыңызға енді өзілеріңіздің ұстаздарыңыз қандай баға берді? Бұл еңбектеріңізге қандай баға берді? Енді жақсы деп жатыр. Мұғаліміз риза, сол кісінің арқасы. Әпкемізбен бірге жасады. Ал студенттік өмірмен қоштасқалы жатырсыздар. Қандай сезімдесіздер? Демалыстық бар шығар, демалыстық бар. Енді студенттік өмірмен аяқта үлкен өмірге қадам басасыздар. Еңбек жолын бастайсыздар өздеріңіз. Қай салада жұмыс жасау жоспарларыңызда бар? Мен өзім дизайнер болғым келеді. Бұрыннан армандап, кішкентай кезімнен сурет салып келеатқаннан кейін көбінесе сол киім жағынан жақсы суреттер саламын, соған дизайнер болғым келеді. Осыны біткеннен кейін дизайнерге жоғары оқу орнына түскім келеді. Арманыңа жет. Серік. Рахмет. Мамандық бойынша суретті. Мен туған ауылым қай жақ, Серік? Михайлов жақта. Енді туған жерге барып дипломмен ауылға деген жоба бар бізде мемлекеттің. Дипломмен ауылға деп? Барасың ғой ауылға. Ауылға жұмыс істейсің бе қалада ма? Ауылға барамын. Ауылдың алтын бесігін дейсің ғой шіркін. Бәрекелді, ал өзің. Мен болсам осы сәндік қолданбалыны ары қарай алып кетсем деймін. Өзіме ұнайды, қызығып жатырмын. Жасаған жұмыстарыңыз сатылуға қойыла ма, әлде көрмелерге шығарыла ма? Көрмеге арнайды ұсынысымен деп жатса, қаражатымен қомақта сатыңызшы деп. Ол жағдайда. Оны колледж шешеді. Колледждегілер, иә. Біз осыны колледжге қалдырып кетеміз болды. Естелік. Иә, сыйлық ретінде. Жақсы, енді осы оқу орнына түскен кездегі сіздерді осы дүниелерді жасауға үйреткен ұстаздарыңыз туралы айтыңыздар. Кім үйретті сіздерге? Тойғанбаева Рыскүл әпке бізге үйретті сол кісі. Алғашқы жұмыс лентамыз болғаннан кейін алғашында басында қиналып сол кісі есеп жүрдік, жаңағы сол кісі алып жүрдік ортасында, бірақ қазір үйреніп кетіп ризалығымызды айтып әпкеге жаңағы не деуші еді, бағдар берген берген әпке, берген әпкеге. Қолөнер саласын бала күннен бірге алып жүрсіздер ғой, әлде өсегенде арман болды ма? Өйткені менің мамам технология пәнінен мұғалім, кішкентай кезімнен кестеге, қолөнерге жақын тартты. Сол себепті маған қиын болған жоқ. Жақсы, ендеше еңбектеріңіз жана берсін. Оқу орнын аяқтап жатыр екенсіздер, сәтімен болсын дейік барлығы да. Ал сіздерді осындай тамаша әнмен шығарып саламыз. Студиямызға келгендеріңізге рахмет. Экранға зер салайық. Жер бетін
Жетпейді жинасамда барасылды, бір өзіңдей көрмеппін жанашырды. Ол қызына қашанда қамқор болған бір Алла сақтай көші анамызды. Бекмінеке аналарымыз аман болсын, қымбат теле көрермендер. Жігіттер квартетінің орындауындағы ана туралы әнді біз тыңдап алдық. Аналарымызды бір сағындық, тағы да аналарымызға деген бір махаббатымыз арты деген сенімдеміз. Осы әннен кейін арта түсті. Әрине, дұрыс айтасың. Осы өрден қымбат теле көрермендер, күн сау алдында назарларыңызға ұсынамыз. Қазақстандағы алғашқы білім ошағы қай жылы ашылды? Екранның астында сіздер көріп тұрған боларсыздар. Қазақстандағы алғашқы білім ошағы қай жылы ашылғанын білсеңіздер, біздің байланыс нөміріміз 45-38-00. Сондай-ақ біздің Инстаграм желісінде де бармыз. Жамбыл ТВ аккаунтына қосылып, өз пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Да, пікірлеріңізбен қатар туылған күн иелерін құттықтасаңыздар, қымбат телекөрермендер, мархабат. Сондықтан да біздің күн сауалына жауап берем десеңіздер, қасыңыздар, хабарласыңыздар дейміз. Өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады. Осы ретте біздің қонақжай студиямызға келген қонағымыз бар екен, таныстырып отырсақ. Иә, Жасұлан Жұмағалиев еркін күрестен енді көптеген жарыстарда жүлделі орын алып жүрген жігіт. Ақжүрек таңатардың болашақ орынбасары, иә? Қош келдің бауырым. Көңіл күй қалай? Жақсы, өте жақсы. Жақсы. Мынау енді еркін күрестен көптеген жарыстарда топ жарыпсың, жеңіске жетіпсің. Мінекей медаль да біздің студиямызда тұр. Айтып отыр, қай жастан бастадың бұл спортты? Мен өзім 10 жасымнан бастадым. Ауылда 8 сыныпқа дейін бітіріп, одан кейін қалаға спорт мектебіне келдім. 9 сыныптан 11 сыныпқа дейін сояқта оқып, бітіріп, қазіргі таңда Қазақстан Республикасының Тараз мемлекеттік педагогикалық университетінде бірінші курс мамандығым физкультурник. Оқып жатырсың ғой? Аха, оқып жатырмын. Енді күресті де қатар алып жүрсің ғой? Аха, күресті де оқуды бірге қатар алып жүрсің. Жақсы. Көбінесе біз жарыстарда боламыз. Алда да жарыстар келе жатыр. Мысалы, 10 ақпан күні өзімізде Тараз қаласында Тараз Арена спорт комплексінде бақсынайтын боламыз. Аха, бақсынаймын. Қазақстан біріншілігі өтеді. Соған дайындалып отыр. Ал өткен жылы қандай жарыстар болды? 2017 сен үшін қандай жыл болды? Қандай жетістіктер болды? Өте жақсы болды. Ол жақта 3 жарысқа бардым, 3 жарыстың екеуінде топ жардым. Қандай жарыстар болды? Мысалы, Алматы қаласында өткен халықаралық турнирде жеңімпаз атандым. Оның өзі жетістік қой әрине. Ал мына медальдар. Көрсете отырайық? Иә. Дипломдар. Дипломдарың. Бұл қай жақтан алған диплом? Үшінші орын. Айта отырсаң. Бұл өзімізде өткен Жамбыл облысында ашық біріншілігінде. 50 келі салмақта. Аха, 50 келі. Бұл үшінші орын. Қай уақытта өтті? 2016 жылы өтті бұл жарыс. Ал бұл Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған еркін күрестен 91-2001 жылы туған жасөспірімдер арасындағы Жамбыл облысының чемпионатында 46 келі салмақ дәрежесіндегі чемпион болсың, иә, бұл жерде? Иә. Бұл облыста өткен жарыс қой. Одан кейін Қазақстанға жолдама алдым. Қазақстан біріншілігінде ол Талдықорғанда өтті, жастар сарайында, ол жерде 3-ші орын алдым. Оның өзі бір жетістік әрине сен үшін, иә. Енді спортқа сені кім әкелді? Мен әкем әкелді ең басында. Өзім әкем де кезінде қатысқан спортта. Одан мен де өз баласын. Мен күреспесем де балам күресін деп. Отбасында бар ма спортпен айналысатын адамдар? Қазір өзім ғана. Әкем айналысқан кезінде қазір. Ағам бар, қарындасым бар. Ағам ол студент әлі. Қарындасым әлі 6 сыныпта оқиды. Әлі бала кезімізде барлығымызды әкеміз алып келе жатқан керек, иә. Жаттықтырушымызға келіп, еті менікі, сүйегі менікі, еті сенікі деп тастап келеді. Содан кейін барып, ал басылады дейсің ғой жаттығулар неше түрлі. Жақсы бауырым, енді мынау медальдарың туралы айта отырыңызшы, кәне көрсетейік біз көрермендерімізге алып. Бұл қандай жарыстарда болған? Мысалы, мен қолымдағы. Ол Қостанай қаласында халықаралық турнирде 3-ші орын алған кезім сіздің қолыңызда. Ал бұл? Бұл өзіміздің Жамбыл облысында, ол облыс аралығында өткен кезде жеңімпаз атанып, сіздің қолыңызда ол Тараз қаласында өткен Қазақстан Республикасының жеңімпаз атанған кезде. Ал бұл екі медальші? Бұл бірінші орын, ол өзімізде осы, ол да облыстық аралық, ал сіз 3-ші орындағы Қазақстан Республикасының чемпионатында, Талдықорған қаласында болды. Осы енді осы жарыстан жүлделі орынмен айтсаң, бәрекелді. Спорттан басқа немен айналысасың? Өзің хоббиің бар ма? Осы уақытта кітап оқимын. Абай бар Арлан деген кітабым, соны жақсы оқимын. Енді кітапты енді көбінде сирек оқып жатады жастар көбінде. Оны айтып жатады, иә? Менде сол сирек, аха, бос уақытымда. Енді бос уақытта кітап оқисың ғой міндетті түрде. Кітап рухани қазына, рухани байлық дейсің ғой. Әрине, дұрыс айтасың бауырым. Енді биылғы жылда енді көптеген жарыстар тұр екен алдында, иә? Енді болашақта өзің осы күреспен ары қарай
соның бір шыңына жетіп, белгілі бір дәрежеге жетіп бар ма? Аха, Құдай қаласа енді Қазақстан біріншілігін жеңіп, Азия, әлем және олимпиада ойындарына жолдама алып, қатысып, сол жақта көк туымызды көкке желбіретсем деген арманым бар. Бәрекелді. Алдағы жылдан не күтесің? 2018 жылдан. Енді алда сол Қазақстанның чемпионаттар бар, соларда жүлде мен қайту. Жоспар ғой, ә? Аха, жоспар, бұйырса. Енді бүгінде кімнен тәлім тәрбие алып жүрсің? Қазір осы жақта бізде шығыс ем деп қойды осы жақта өзімізде. Тоқсанбай Берік ағай қазір тренерім. А, Берік Тоқсанбай ағамыз бұл. Ол кісі енді көптеген жарыстарда жеңіске жеткен кісі ғой. Біздің студиямызда да қонақта болған. Сол кезде айтқан талай шәкірттерім бар деп, сол шәкірттерінің бірі өзің ғой. Иә. Енді Берік ағамыз енді жаттығу залында спортшыларға қандай талап қояды? Қандай бір ережелерді орындамасаң, қандай бір жазаға тартыласың дегендей. Жаза болғанда үшін кілемге шыққан кезде өз-өзін мықты ұста дейді да, өз-өзін жеңе білу керек адам. Өз-өзін жеңбесе ол міндеттер ұтылады, сол үшін өзін жеңіп шығу керек. Өмірлік ұстаным қандай? Жарысқа шығар алдында белгілі бір ұстаныммен шығасың ба? Аха, ұстаныммен. Енді аруақтарымызға сыйынып шығамыз ғой шыққан кезде. Тек қана жарыста жеңімпаз атанайық, жеңіске жетейік деген секілді ғой. Аха, сол. Жақсы. Қандай арманың бар? Сол арманым әлем біріншілігін жеңімпаз атану. Бәрекелді, арманыңа жете бер. Студиямызға келгеніне үлкен рахмет. Сіздерге де рахмет. Жеңісті күндеріңіз көп болсын дейді. Осы көптеген халықаралық жарыстарға қатысып, ел намысын ту етіп жүр екенсің. Тек қана жемісті болсын дейік. Жеңісті болсын әрқашанда. Сені енді әлем шыңынан көрейік. Спортшы үшін арман ол олимпиада ғой. Сол олимпиадаға барып, иә. Олимпиадада жеңіске жетіп жатқан спортшы үшін арман. Мен ойлаймын, одан асқан бақыт жоқ. Дұрыс қой. Иә, дұрыс айтасыз. Әр спортшының арманы ғой жеңімпаз атану. Жақсы, ендеше саған сәттілік. Алдағы уақытта тек қана үлкен-үлкен жарыстарда жеңіске жет. Біздің студиямызға сүйіншілеп кел. Ал біз қымбатты телекөрермендер хабарымызды әсем әнмен жалғаймыз. Осы орайда енді күн сауал назарларыңызға тағы бір айта өтейік. Қазақстандағы алғашқы білім ошағы қай жылы ашылды? Немесе қай жылы қай ханның тұсында ашылған білсеңіздер, енді тұспа-тұс ойларыңыз болса, міндетті түрде 45-38-00 біздің хабарласып, ойларыңды, тұшымды пікірлеріңізді білдірсеңіздер. Мархаба. Әлеуметтік желілерімізде ашық біздің. Инстаграм желісін біз экран астына көрсететін боламыз. Иә, Жамбыл ТВ біздің инстаграмдағы парақшамыз экранның төменгі жағында көрсетіліп тұрған болар. Сондықтан да ой қосыңыздар, пікір білдіріңіздер, хабарласыңыздар. Ал қазір біз әсем ән тыңдайық. Түзу-түзу жолдарды, асулар мен жондарды суретшідей сомдады дала. Жол жүргенде жайдары, сұлу самал майданы көңілімді жайлады жаңа. Жол жүргенде жайдары, сұлу самал майданы көңілімді жайлады жаңа. Түзу жолдар мен заулар, жүрегімде оттай сезімім барда. Жеткізбейтін қиял алда, бәрі, бәрі алда. Ұлы дала шақырады алдан, таусылмайтын шексіз жолдарым арман. Әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Әлі талай аттанамыз ұзақ жолға. Түзі-түзі көшені жүріп өткен кешегі қиял ойым кешеді самғап. Жүрегімде таңғырсын көне жолдар жаңғырсын, өз таңбасын қалдырсын жолдар. Жүрегімде таңғырсын көне жолдар жаңғырсын, өз таңбасын қалдырсын жолдар. Алыс түзу жолдар мен заулар, жүрегімде оттай сезімім барда. Жеткізбейтін қиял алда, бәрі, бәрі алда. Ол дала шақырады алдан, таусылмайтын шексіз жолдарым арман. Әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Әлі талай аттанамыз
ұзақ жолға. Жолдармен заулап жүрегімде оттай сезімім барда жеткізбейтін қиял алда бәрі бәрі алда оу дала шақырады алған таусылмайтын шексіз жолдарым арман әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға әлі талай аттанамыз ұзақ жолға. Иә, қымбатты көрермендер, осындай әсем әннен кейін біз хабарымызды жалғастырамыз. Енді қосылған арнамызды енді ғана қосқан көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Иә, бүгінгі күндеріңіз тек қана жұма күнгі тілеген дұға тілектеріңіздің барлығы да қабыл болып, бүгінгі күн тек қана сәтімен болсын дейді. Енді осы орайда күн сауалында қымбатты телекөрермендер назарларыңызға ұсына кетейік. Жақсы, күн сауалын айтайын. Қазақстанда алғашқы білім ошағы қай жылы ашылды? Ой бөлсе отырыңыздар, біздің байланыс нөміріміз 45-38-00. Сондай-ақ Инстаграм желісінде бармыз, айтып отырсаңыз. Иә, парақшамыз Жамбыл ТВ, сіздер кіріп, орамды ойларыңызды, тұшымды пікірлеріңізді білдірсеңіздер, мархабат, нұр үстіне нұр, хабарласыңыздар, ой қосыңыздар дейміз. Сондай-ақ, қымбат телекөрермендер, 7 қаңтар күні, жексенбі күні, яғни біздің Жамбыл арнасының эфирінде машина автокөлік ойнатылатын естеріңізге саламыз. Енді 11:00 мен 12:00 аралығында Жамбыл телеарнасының эфирінен осы су жаңа автокөлік ойнатылатын естеріңізге саламыз. Тағы бір саламыз естеріңізге. Енді егер кім ұтқанын білгіңіз келсе, немесе өзіңізде ұтқанын қаласаңыз, ойында біздің арнаның ережесімен тасқыңыз келсе, біздің сайтқа кіріңіздер. Әрине, біздің арнаның эфирінен міндетті түрде жіберіп алмаңыздар дейміз. Ал қазір біз шағын ғана бізде бейнеролик дайындалған болатын, осы тұрғысында соны барлығымыз көрейік. Жаңа жылда жөні келеді. Дәмді себе дүкендер желісінен орасан науқан. 24-ші қараша мен 4-ші қаңтар аралығында дәмді себе дүкендерінде сауда жаса да науқанға қатыс. Теледидарлар, тоңазытқыштар, кір жуғыш машиналар, смартфондар және көптеген басқа. Басты жүлде автокөлік. Ұтыс ойыны 7-ші қаңтар сағат 11:00-де Жамбыл телеарнасында тікелей эфирде өтеді. Жіберіп алмаңыздар. Мінекей, қымбатты телекөрермендер, біздің арнаның эфирінен өтетін тікелей эфир аясында өтеді, сондықтан да көлік ойнатылатын болады. Жіберіп алмаңыздар. Жіберіп алмаңыздар, қапы қалмаңыздар дейміз. Енді Эльвира, өзің түнде келе жатырсың дейік, иә? Түнде жалғыз өзің саябақта келе жатырсың, үйіңе асығып, енді алдыңнан бір адам шықты да сені қорқытты. Мен қараңғыдан қатты қорқамын, Шерхан. Қараңғы. Енді қараңғы ол түннен барлығымыз қорқамыз, енді кейбіріміз тіпті адамнан емес, қараңғыдан қорқамын, Шерхан. Қараңғыдан, иә? Енді сен онда қорқыныш бөлмесіне мүлде кірмегенсің ғой? Жоқ, кіре алмаймын да. Кіріп көрсең, сен өзің кірдің бе? Мен кіргем. Қай қалада? Алматыда? Алматыда кіріп, енді жүрегімді ұстап шықтым. Жүрегімді ұстап тұрып жыладым деген секілді. Енді кішкене қорқыныш сезімі өте бойдағы басым болды, үрей биледі. Қорқынышты қалай жеңуге болады, Шерхан, айтшы? Қорқынышты енді жеңу үшін өз өзіңге келіп, күш қайрат жігеріңді бойыңдағы барлығын бірдей кішкене сол жерде бір барынша жақсы өз өзіңізді ұстау керек. Сондай бір бөлмеде қалып көру керек сияқты. Иә, бір бөлмеде қалып свет көшір, кішкене светі жақ, немесе біреу кіріп кетсін, болды, сол кезде қорқа жөнелесің ғой, Эльвира. Енді бұны біз айтып жатқан себебіміз, бізде арнайы бір бейнематериалымыз бар қорқыныш бөлмесі туралы. Ендеше бәріміз бірге көрейік. Құрметті көрермендер, әр адамның бойында үрей болады. Ал сіз бойыңыздағы қорқынышты жеңе аласыз ба? Бұны енді анықтау қиын емес. Міне, біз бүгін Тараз қаласындағы демалыс орындарының біріндеміз. Мұнда енді қорқыныш бөлмесі деп аталады, өздеріңіз көріп тұрғандай. Мұнда бізге 15 минут уақыт беріледі. 15 минуттың ішінде сіз берілген тапсырманы орындап шықсаңыз, демек мықты болғаныңыз. Ал енді бүгін мына жігіттердің айтуынша, бір жылдың ішінде әлі мұндай адам табылмаған. Ал бастаймыз ба?
Егер қорқынышты фильмнен тиісті деңгейде әсер ала алмасаңыз, онда қорқыныш лабиринтіне келіңіз. Ондағы ұйымдастырушылар сіздің демалысыңызды естен кетпесте етіп өткізуге бар күштерін салады. Біріңіз қаттылап ұстаймыз, жіберіп қоймай, жіберіп қоймай, сәтте лауышқа сер олап бүтен. Пока талма, теңіз көрсет берейді, сіздер жіберіп. Бір-бірімізді ұстауымыз керек қой сонда, е? Мінекі қымбатты көрермендер, бұл командалық ойын болғандықтан бір-бірімізден ажырамауымыз керек. Енді қазір көреміз, бізге сәттілік тілеңіздер, қорқып тұрмын. Осында 20 секунд тұрамыз, одан жол жүрміз. Түсінікті ол кішкене денсаулықтан соң жол жүрміз. Келген қонақтарды бүкіл бейне бақылаумен қадағалап, қайда жүрген не істеп жатқанда бейне бақылау уақыт қадағалап отырамыз. Денсаулықтарына зиян келмеу үшін немесе жаңағыдай қатты қорыққан жағдайда бізде X деген бар. X-ті көрсеткен жағдайда осы бейне арқылы көрсетіп отырамыз. Біздің қазіргі қонақтарымыз қазіргі мына жерде жүр. Міне біздің қазір іште жүрген қонақтарымыз осы жерде жүр. Аттракционның мұндай түрі бүкіл әлем бойынша сұранысқа ие. Декорациялардан бөлек мұнда арнайы қорқытушылар жұмыс жасайды. Кімнің және қай сәтте қайдан шыға келетінін білмегендіктен келушіні үрей билей түседі. Ішіне кірер алдында бірінші көзге қарағанда өте оңай болып көрінді. Бірақ та ішіне кіргенде эмоцияларға байланысты қорқыныш өте қатты сезіледі екен. Және де адреналин өте қатты ойнайды екен. Осы ішке кіріп сонша қорқамын деп ойлаған жоқ едім, бірақ та өте қорқынышты болып шықты. Ішіне кірдім, кәдімгідей әр шетте бір сәл де болсын дұрыс емес қимыл біреу жасап қалса, соның өзі қорқынышты болып көрінеді екен. Бірінен қысылысып келе жатқан ол да қорқынышты болып келді. Бір жағынан басқа біреу ұстап тұр ма деген сияқты сезім болды. Соған қарап айтқанда мен бәріне кеңес беремін осыған келуіне, өйткені өте қорқынышты, өте қызықты. Ғалымдар қорыққан кездегі ағзаның жүгіргенмен бірдей жұмыс істейтінін айтады. Тіпті салмақ тастау үшін де әсер болуы мүмкін. Алайда жүрегі көтере алмайтын адамдар үшін адреналин шығару өміріне қауіпті екенін ескертеді. Яшер ханым, өте қорқынышты. Өте қорқынышты болды, я? Бейне материал өте қорқынышты екен. Сен қорықтың ба? Иә, бәріміз қорқамыз ғой, өйткені қорқыныш бөлмесі. Сонда қорқыныш кезінде бір жануарларға жақын болып келеміз ғой. Біреуді ұстап алып, бір жануарды, я? Ол қандай жануар болады? Қорқыныш, адам қорыққан кезде адамның қорыққанын осы мысықтар сезеді дейді. Мысықтар сезеді ме? Иә. Адамның қорыққанын мысықтар сезіп, адамды кішкене сабырға шақыру дейді ғалымдар. Бұл біздің пікір емес, әрине ғалымдардың болжамы, сол кісілердің пікірі. Сен өзің мысық жақсы көресің ба? Енді мысық үй жануар ғой. Барлығымыз жақсы көреміз. Сондықтан да бізде енді осы арнайы сюжетімізде дайындалған болады. Мысық туралы, иә? Ендеше бәріміз бірге көрейік. Егер де мысықты жақсы көріп, оны үйде асырайтын болсаңыз, денсаулыққа пайдасы орасан зор екен. Егер үй жануарларына аллергияңыз болса, өзіңізді күштемеңіз. Мысықтың адам денсаулығына тигізер пайдасы көп. Соларды бүгін сіздерге айтып береміз. Жүрек талмасына шалдыққан науқас мысықты бірнеше минут сипаса, оның қан қысымы қалпына келеді. Ол шаршағанды басып, күйзелістен арылуға көмектеседі. Сондай ақ марғау үйдегі жағымсыз энергиямен күресіп, үйдің атмосферасын тазартады. Қара түсті мысық өзге мысықтарға қарағанда адам бойындағы жағымсыз энергияны өзіне көбірек сіңіріп алады. Ал ақ түсті мысық адамның жүйке жүйесіне оң әсерін тигізетін тағы бар. Мысықтың мауығу кезінде шығаратын дыбысы науқасты ультрадыбыспен емдеумен бірдей. Сондай ақ жараның жазылып, сүйектің өсіп жетілуіне әсері көп. Жалғыз басты жандар үшін марғау таптырма сермек. Ол қожайыны қажет екенін сезсе, адал дос бола біледі. Сүйкімді марғаудың суретіне қарап отыру жүйкеге тыныштық сыйлайды. Бұл сіздің қай жеріңізге шығып жайғасса, сол жеріңізден сыр бергені. Егер бел жағыңызда айналшақтап жүрсе, бүйрегіңіз ауырады. Мысық басыңызға жатса, ол гипертирапия немесе бас ауруының белгісі. Ал сол жаққа жауырынған немесе иыққа жатса, онда жүрегіңіздің жұмысы ауытқи бастаған. Тағы да айта кетейік, мысық адамның өзіне деген махаббатын ерімен сезсе ғана емдеу ісіне кіріседі. Оны жақсы көріп сипасаңыз, біраз аурудан арыласыз. Оны емдеуге күштеп көндіру мүмкін емес.
Өмір бойы үйінде мысық ұстаған адамдар мысыға салмайтын адамдарға қарағанда 10 жылға артық өмір сүретін дәлелденген. Жаңа жылда жөні келеді. Дәмді себе дүкендер желісінен орасан науқан. 24-ші қараша мен 4-ші қаңтар аралығында дәмді себе дүкендерінде сауда жаса да науқанға қатыс. Теледидарлар, тоңазытқыштар, кір жуғыш машиналар, смартфондар және көптеген басқа. Басты жүлде автокөлік. 30 ойыны 7-ші қаңтар сағат 11:00-де Жамбыл телеарнасында тікелей эфирде өтеді. Жіберіп алмаңыздар. Енді біздің бүгінгі күн сауалымыз Елвира. Қазақстандағы алғашқы білім ошағы қай жылы ашылды ғой. Мен соған әлеуметтік желілерде біздің Жамбыл ТВ парақшасында Инстаграмдағы біздің көрермендеріміз өте белсенді. Сәуле есімді қыз жазған екен. Оқи отырайық. Мен ойлаймын дейді 1964 жылы дейді ашылды дейді Қазақстанда. Және Жанна есімді қыз жазған екен. Мен ойлаймын 1861 жыл. Ал Айдана есімді қызымыз 1817 жыл депті. Иә, енді әр түрлі жауаптар келіп жатыр, иә. Нұрбол мысалы, Нұрбол есімді 1941 жыл деп жазыпты. Нұрбол есімді жігіт бізде Нұрбол Мейіржан есімімен кірген осы. Сондай-ақ көптеген Рүстем есімді жігіт жазған екен. Менің ойымша 1941 жылы, енді ойлаймын Жәңгір ханның тұсында дейді. Салтанат Бекболат болса 1917 12 деген екен. Сол секілді көптеген бізге қымбат телекөрермендер хаттар келіп түсуде. Және де Шолпан апамыз жазыпты. Өте бәрекелді жүргізушілер, эфирлеріңіз жақсы өтсін. Өте тамаша жүргізіп отырсыздар дейді. Мінекей Шолпан Ілияс апамыз біздің бақытты көрермендеріміз хабарласып өзінің әлеуметтік желіде белсенділік танытып жатыр. Алға алғысымызды білдіреміз, рахмет дейміз. Сонда қымбат көрермендер, сіздер де осы күн сауалымыздың жауабын бере аласыздар. Бүгін біздің байланыс нөміріміз 45-38-00. Сондықтан да өздеріңіздің пікірлеріңізді, ойларыңызды білдірсеңіздер, мархабат, хабарласыңыздар, ой қосыңыздар. Ал қазір біздің арнамызда Әсем ән. Сәлем. Қозы. Көрпеш. Баян. Сағындым, болсыншы дебім, күлі бағымның Шолпаны жалғыз атар таңымның Неліктен тосын, сертті жаңылдың Ағырып жие сені сағындым Болар ау дебім, күлі бағымның Басқа сезімге бірақ бағындың Деуші едім ғой сенің бәгіңмін Өкініш өрдеп сені сағындым Артыр алмай таң түндір сабылдым
жарығы сөніп үміт шамымның. Кімдер сыйлаған сырға тағындым, қызғаныш лаулап сені сағындым. Жалғыз құлазып жүрмін жанымның, бұлшы нұры сен атар таңымның. Басқа сезімге бірақ бағындым. Айымдамаңыз, жағдайы бір қалыпты. Өміріне ешқандай қауіптен тұрған жоқ. Сәл қиыс кеткенде жағдайы мүлден басқаша болар еді. Бірақ өкінішке қарай науқас алған жарақаттың әсерінен амнезияға шалдыққан. Сағыныш деген ғажап сағымның, еркіне бойлап сені сағындым. Келтірер сенсіз өмір мәнін кім? Тыныс екенсің менің жанымның. Күтумен сені ұзақ сарылдым, сабырым жеңіп сені сағындым. Атар таңыңмын, сенің бағыңмын, шылыншы келіп өртпен шалынмын. Деуші едің ғой сенің бәгіңмін, өкініш өртіп сені сағындым. Атыр алмай таң түндір сабылдым, жарығы сөніп үміт шамымның. Кімдер сыйлаған сырға тағындым, қызғаныш лаулап сені сағындым. Жалғыз құлазып жүрмін жанымның, болшы нұры сен атар таңымның. Басқа сезімге бірақ бағындым. Сенім дерсің, аяулақ дерсің ғой, кішігіне бәріміздің жанымызға бақытымыз баяулап келсін дейік. Осы орайда енді қонақжай студиямыздың мейманы бар, кәсіпқой фотограф Шыңғыс бауырымыз келіп отыр. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Үлкен рахмет шақырғандарыңызға, көңіл күй өте керемет. Жақсы, енді Шыңғыс, өзіңнің тамаша туындыларыңның енді автор екенін білеміз бүгінде. Хобби ретінде, сондай ақ табыс көзі ретінде осы салада жүрсің, иә? Аха, қазір хобби ретінде де болып отыр, бұл сала және де табыс көзі ретінде де болып отыр. Суретке түсірген ол өзі кішкентай кезімізден біздің әулетімізге, тұқымымызға дарыған бір дарын деп айтсақ болады. Әкем де суретші болған екен, армиядағы кезіндегі суреттерін өзі шығарыпты. Содан дарыған болар, Құдайдың бізге берген бір дарыны шығар. Және де өстіп суретке түсірген өзіме кәсіп ретінде емес, көбіне хобби ретінде ұнайды. Енді Шыңғыс, бізге мынандай бір хабарымызда, енді бізде алдағы уақытта байқау ұйымдастырылатын болады, басталатын да болады. Енді біз өз хоббиін жақсы, өз қандай хоббидің иесі, бүгінде қандай бір заттарды жинап жүр, немесе өзіңнің бір ерекше бір осы жинап, сол істі сүйіп тыңда жасайтын бір дүниелеріңді, суретін дүниелеріңді алдағы уақытта, иә, біздің арнаға келіп осы мінекей суреттеріңді біз алып келіпсің ғой. Осы суреттеріңді берсең, біздің байқауға қатысатын боласың. Әлбетте.
әлбетте, бұйырса алдағы уақытта. Ал Шыңғыс, осы салада жүргеніңе қанша болды өзіңе? Бұл саланы 2014 басынан бастадым. Ол кезде енді қазіргідей көп тапсырыс, сұраныс жоқ. Ол кезде жаңадан бастап атқан кезіміз. 2014 басы орта жағынан басталды. Қандай тақырыптарды түсіресіз? Қазір осы кезде той жағы өте свадебная фотография дейді. Сол жағы өте қарқынды дамыған. Және де біздің қазақстандық де қазір өте биік дәрежеде болып келатыр. Біздің қазақстандық фотографтар қазіргі әлемдік деңгеймен шығып атқан жайы бар. Аллаға шүкір дейміз әрине. Одан кейінгі сала ол бір адамды түсіру. Модель, олардың да өзінің кәсібі, соларды түсіру. Одан кейінгі сала ол фэшн саласы, мода. Ол салада жаңағы өзі бір берілген проект болады, кәсіп болады, өз соған қарай түсіреміз. Енді фотоға түсіргенді жақсы көресіз. Ал өзіңіз қалай түсіз? Қалай дейді өз? Орыстарда сапожник без сапог деген сөз бар ба? Мен біреуді түсіргенде өте жақсы көремді, ал өзіме келген кезде бір өзіме сол нәрсе өзіме жараспайтын сияқты. Өзіме түсе алмаймын бұл сурет, ондай суретке түсе алмаймын. Жақсы түсірем, жақсы түсіре алмайды дейсіз ғой. Аха, сондай болып қалады. Енді көбінде әр суретшінің бір өзіндік бір стилі болады. Ал бір суретшілер мынау қыздардың әсемдігін, мысалы көшеде кетіп бара жатқан қыздарды түсіргенді жақсы көрсе, бір суретшілеріміз аналарымызды, аталарымызды түсіреді. Ал бір сүрешілер болса табиғатты бейнелейді. Табиғатты қойымдарына қосады. Ал сізде көп тақырыптарда кездесіп жатыр. Бұл той саласында ол жерде былай алып қарайтын болсақ, барлық жағы қамтылған. Ол жерде табиғатты да түсіруге болады. Ол жерде адамның сезімі, эмоциялары және де бір кезеңдер болады өзі. Ол видеода да басқа көзбен көрген кезде де көп мән бермейміз ондайға, ал фотода ол нәрсе өте қатты көрінеді және де ғасырдан ғасырға қалатын нәрсе. Сондықтан мен той саласын өте жақсы түсіремін. Жақсы көремін. Осы орайда бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло. Қайырлы болсын. Сәлемі түзу, көңілі көңді тіледі. Талдай қазақ жұртына бүгінгі тілектеріңіз қабыл болсын деген тілегім бар. Ал енді мына сіздердің сұрақтарыңызға келсек, бір аллаға сыйынып келіп алдылар, оқығанда көңілге ықыласпенен тоқылық деп әрине Ыбырай атамызды біздің жаңағы бірінші мектеп ашушы деп есептейміз, бірақ дегенмен Жәңгір ханның бірінші мектеп ашқанын оны ұмытпауымыз керек. Бұл тарихтағы нәрсе. Ол кісі хан болып тұрып сол мектеп ашып осы біздің балаларды ресейде оқуға талай балаларға түрткі болған кісі. Ал мына келген қонақтарыңызға жаңа жыл мерекесі құтты болсын деймін. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Өмірлеріңіз мәнді сәнді болсын. Мына істеп жатқан еңбегіңізді көзін тауып керемет музейлерден сіздің суреттеріңізді көреміз бе деген ойдамын. Барлықтарыңызға зор денсаулық тілеймін. Рахмет апай, сізге де рахмет дейміз хабарласқаныңызға. Біздің тұрақты көрермен Шолпан апамыз. Рахмет апай. Сізге де алдағы уақытта сәттілік тілеп жатырмын. Ал енді сіздің туындыларыңызды көрермендерімізге көрсете отырсақ. Ал Елбира, өзің көрсете ғой. Осы жайында айта отырсаңыз, бұл қай кезде түсірілген? Бұл сурет Ербол және Сәнді деген жұптың суреті. Бұл Тарасқол мейрамханасы бар. Соның астындағы ЗАГС дейміз ғой. Сол жерде түсірілген сурет. Бұл жерде ешқандай свет қолданылмаған, сол жердегі бар светпен түскен сурет. Айтады ғой, не барыңмен базар қыл дейді. Барыңмен базар қыл деген сөз, ол сол жерде не бар, сонымен әдемі қып шығару суретті. Басқа артық ештеңкесіз. Бұл енді сол той суреттер ғой, көбінде. Мінекей қалыңдықпен күйеу жігіттің кеш батып баратқан кездегі сурет дегенде силуэт деп айтылады. Ал мына бір Астанада түсірілген көрінсе екен, айта отырыңыз. Қазір үш қалада жұмыс істеп жатырық. Алматы, Тараз, Астана. Алла қаласа алдыда оның сандарын тағы да көбейтеміз. Оңтүстік жаққа қарай шықсақ па деп жатырық, батысқа қарай. Бұл сурет Астанада түсірілген сурет, жаздың күні, күн ашық,
французский квартал деген. Ұйымдастырылып түсірілген фото ма, әлде бұл кездейсоқ түсірілген? Жоқ, бұл ұйымдастырылып түсірілген екі жастың суреті. Қазіргі тойға дейінгі love story деген болады. Сол кезде түскен сурет. Оғы, бәрекелді. Ал енді Шыңғыс, суретке қалай түсу керек негізі? Суретке түсудің бір өзіндік мәдениеті, бір этикеті бар ма? Адам баласы суретке түскенде ол кәсіби болмаса, қазіргі әшейін адам болатын болса, ол адам өзінің шынайы бет бейнесін жоғалтып алады суретке түсетін кезде, егер оны біліп тұрса, біреу суретке түсіріп жатқанын біліп тұрса. Сондықтан да біз тойда түсірген кезімізде барынша біздің ол жерде жоқтығымызды білдіргіміз келеді. Өйткені адамдардың барлығы шынайы болады. Ал шынайы болып жүрген адам ол барынша әдемі болады, әсем болады. Ал кәсіп ретінде ол қалыптастыратын болса, әрине барлық кәсіптің өзінің маманы жақсы жұмыс істейді ғой. Сондықтан ол суретке түсетінің өзінің модель деген кәсіпкерлер болады. Олар енді өздері біледі қалай түсу керектігін, қай жерде қай ракурстан қалай көрінетіндіктері және қалай тұру керектігін де өздері жақсы біледі ол кісілер. Ал бүгін сен бізге көрсетесің ғой қалай түсу керек екен. Шерхан екеумізді сөйлетіп. Ал біз қанеке бізді түсіріп көрсең. Тұрайық па, жоқ тұрайық па? Мына жерге отырыңыздар. Ал кеттік ал. Суретке, бұл суретке түсетін кезде біріншіден мынау түсіп тұрған жарыққа қарауымыз керек. Адам бейнесіне қалай түседі, соған қарап, соған орай түсіруіміз керек. Қандай тәсілдері бар? Тәсіл болғанда бұл жерде адам баласы жақсы отырыңыз. Суретке түсерде көбіне қыз балаға көп мән беріледі. Өйткені ер адам ол Құдай өзі әдемі қылып жаратқан ғой ер адамды. Қалай қараса да әдемі болады. Не деген сөздер? Бұл жерде қыз баласы әрине бір адам толық болады, бір адам арық болады. Сондықтан фотографтың бір міндеті ол адамды әдемі қылып қоя алмайды ол кісі. Ол кісі просто сол кісінің қай жағы әдемі соны табу керек. Сөйтіп сол ракурстан түсіру керек. Сонда ғана ол қыз әдемі шығады. Жаңа айттым ғой, ол әр адам кәсіптің өзінің адамы жұмыс істеу керек. Өйткені қазақта сөз бар, торғай сойса да қасапшы сойсын деген сөз бар ғой. Сондықтан ол суретке жақсы түсу үшін жаңа модельдермен жұмыс істеген жақсы. Сондай-ақ жеке адамдар түсірген кезде көп уақыт алады ма әлде? Жеке адамдар әртүрлі. Кейбір мен көбіне қыздарды түсіремін. Ер балалармен көп жұмыс істей алмаймын. Қыз балалармен жұмыс істеген кезде кейбір қыз балалар болады өзі суретке түскенді жақсы көреді. Ол кісілер енді қазір заман дамыған, ұялы телефондар өте көп. Сондықтан соған түсіп үйренген ол кісілер өздері біледі қалай түсу керек екенін. Ал кейбір қыздар болады енді. Олар ол кісілерге үйретесің. Бізде фотографтардың бір артықшылықтары ол кісілер адаммен байланыста болуымыз керек. Біз түсірейін деп жатқан клиентімізбен жақсы тіл табыса білуіміз керек. Ол кісімен как өзінің адам ретінде сөйлесе білуіміз керек. Сонда ғана жақсы сапалы жақсы психолог болу керек дейсің ғой, ең бастысы. Адамның өйткені қандай мінезде екенін біліп, соған қарай кішкене соның мінезіне қарай суретке түсіруіміз керек. Әрине, дұрыс айтасың бауырым. Алдағы уақытта енді істерің оң болсын дейді. Ой, рахмет. Тек қана мынау сәттілік тілейміз. Тамаша мінекей туындыларың өте көп екен. Алдағы уақытта да көбейе берсін, ең бастысы. Тек қана жақсы осы бір саланың тізгінін ұстаған екенсің. Жемісті болсын, ең бастысы. Рахмет. Рахмет студиямызға келгеніңе. Көп-көп рахмет сіздерге де, шақырғандарыңызға, жұмыстарыңызға береке берсін. Рахмет, әумин. Сізге де. Дейміз. Құрметті телекөрермендер, ендеше біз хабарымызды әсем бір әнмен жалғаймыз. Жамбыл телеарнасы әр сағатта қосулы болсын. Жаныңа салып сенің байқамаймын. Сүйемін деп те сирек қайталаймын. Қасымда жүрген соң биіктігіңді де көп байқамаймын. Соқтырса да қатал күндер ызғарын, қабағыңды маған мүлде бұзбадың. Жүзікпен емес біз, жүректерімізбен біргеміз жаным. Ханшайымым ау, жүрегім менен ошағымның иесі.
Шаңырағым мен шаттығымның киесі. Ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесің. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер. Бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде, сен кеше көр. Басымды да өзің түрге сүйреген, ешбір адам мені сендей сүймеген. Тілегім сол ғана, өмірлік біздерді бөлмесін деген. Ханшайым амау, жүрегім менен ошағымның иесі. Шаңырағым мен шаттығымның киесі. Ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесім. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер. Бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде. Ханшайым амау, жүрегім менен ошағымның иесі. Шаңырағым мен шаттығымның киесі. Ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесім. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер. Бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде, сен кеше көр. La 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 la. Жылда жөні келеді. Дәмді себе дүкендер желісінен орасан науқан. 24-ші қараша мен 4-ші қаңтар аралығында дәмді себе дүкендерінде сауда жаса да науқанға қатыс. Теледидарлар, тоңазытқыштар, кір жуғыш машиналар, смартфондар және көптеген басқа. Басты жүлде автокөлік. 30 ойыны 7-ші қаңтар сағат 11:00-де Жамбыл телеарнасында тікелей эфирде өтеді. Жіберіп алмаңыздар. Көрермендер, егер де осы 30 ойына қатысқыларыңыз келсе, Жамбыл телеарнасын жексенбі күні сағат 11:00-де көруді ұмытпаңыздар. Сондай-ақ біздің парақшамыздан өзінің ережесімен танысасыздар. Иә, сондықтан да қымбатты телекөрермендер, енді өздеріңіз мархабат барынша қатысыңыздар дейміз. Ал біз хабарымызды жалғастырайық. Енді осы ойда күн сауалында назарларыңызға бір сала кетейік. Қазақстандағы алғашқы білім ошағы қай жылы ашылды? Байланыс нөміріміз 45-38-00. Сондай-ақ Инстаграм желісінде де бармыз. Жамбыл ТВ аккаунтына қосылып, бізге пікір қалдырсаңыздар болады. Иә, өздеріңіз пікірлеріңізді міндетті түрде қалдырыңыздар дейміз. Енді Эльвира, енді көп жағдайда барлығымыз енді белгілі бір жерге барғанда, немесе белгілі бір жиындарға барғанда, немесе бір басқа бір қонаққа барғанда өзімізді бір ұстай білуіміз керек. Сөйлеу этикеті болады, сондықтан да дастархан басындағы этикет болады, енді киім кию этикеті болады. Енді әр жиынға әр қалай киінесің, дастархан басында әр қандай бір қонаққа бар, болмаса бір өзің қонақ шақыр, немесе сол тұрғыда да бір адам өзінің бір кішкене ерекше дұрыс ұстап, ерекше бір ұстай білуі, өз-өзіне бір жасаған ісіне бір толыққанды, өзінің бір толық жауап тұруы дейсіз деп ойлаймын. Өйткені әрбір адам жеке бір тұлға болады. Сол тұлғаға қарап біз үлгі өнеге аламыз. Оның өзін өзін ұстау, сөйлеу мәнеріне қарап біз өзіміз сол кісіге қарап еліктеп өскіміз керек. Сол тұрғыда бізде жазылған бейнематериалымыз бар еді. Ендеше экранға зер салайық, қымбатты телекөрермендер. Мәдениет кез келген жанды тұлға деңгейінде көтеретін негізгі құрал. Бір сөзбен айтқанда этикет заңдылықтары. Заманауи адамның ең бір маңызды қасиеті айналадағы адамдарды құрметтеу. Жалпы сіздің түсінігіңізде мәдениетті адам қандай, осы жайында айтатын боламыз. Мысалы, күтпеген жерден танысыңызды көріп қалдыңыз делік, алайда ол адам қайта-қайта телефонына үңіліп, сізден тезірек құтылудың амалын ойлап тұр. Бұндай жағдайға кез келген адам қалуы мүмкін.
Жалпы адептің не екенін әдепсіз адамды көргенде ұғарсың деп жатады. Ең бастысы сіз сабырлық танытып, кішіпейіл қалпыңыздан ажырамаңыз. Көпшіліктің ортасында отырған кезде телефонмен үздіксіз сөйлесуге болмайды. Бұлғасыңыздағы адамға деген құрметсіздігіңіз. Алдау шығарып есіне тіпті орынсыз болады. Тәрбиелі адам мұны ешкім көрмейтінде етіп жасайды. Көп жағдайда өзгелердің ашуына тиетін жағымсыз қасиеттерімізді байқамаймыз. Өзіңізге тым жақын тұрған әңгімелесушіңізге бет-бет қарамауға тырысыңыз және теріс қарапта тұрмаңыз. Әңгімеңізді күлкімен аяқтамауға тырысыңыз. Қолыңыздың саусақтарын сықырлатпаңыз. Ал мейрамхана дәмханаларға жолыңыз түсіп, досыңызбен тамақтанатын болсаңыз, мына бір келесі кеңестерді ұсынамыз. Дастархан басында ешқашан опа далап сынды косметикалық заттарды пайдаланып, көпшілік арасында боянбаңыз. Бұл қыз балалар үшін үлкен әдепсіздіктің көрінісі. Сондай-ақ досыңыздың аузынан шыққан әрбір сөзге әзілдеріне тым қатты дауыстап күлмеңіз. Тапсырыс бергенде де даяшыға дауыс көтеріп, өзіңізді биік ұстап тәкаппарланбаңыз. Бұл қылығыңыз тек даяшыны ғана емес, айналадағы адамдарға да ерсі көрінері анық. Досыңызды аяғына дейін тыңдап үйреніңіз. Мұндай іс-әрекетіңіз кез келген жанды ыңғайсыз жағдайға қалдырары анық. Сонымен қатар көпшілік жерде өз адамыңызбен келе тұра өзгелерге көз тастамаңыз. Бұл қылығыңыз өз беделіңізге нұқсан келтіруі әбден мүмкін. Және де сөз соңында отырған орындығыңызды өз орнына қайта қоюды ұмытпаңыз. Қандай жағдай болмасын, ең бастысы мәдениет өзімізден басталарын естен шығармайық. Тәрбие әдеп ізет. Бұл кез келген адамның бойынан табылуы тиіс ең асыл қасиеттер. Мінекей қымбатты телекөрермендер, жалпы сөз сөйлеу мәдениеті, енді өз өзіңді ұстау мәдениеті бізде әріптестеріміз жан-жақты сіздерге айтып берді деген енді ойдамыз. Енді қазіргі таңда біз осы кір сабынды киім жуғанда көмекші құрал ретінде ғана пайдаланатын болдық. Бірақ оның адам денсаулығына тигізер пайдасы да мол дейді ғалымдар. Мәселен, адамның қолына тіке немесе ағаштың жаңқасы кіріп кеткен жағдайда оны инемен тескілеп жанымызды ауыртамыз ғой. Осындайда кір сабынды жылы суға езіп, дәкеге қалыңдау өтіп жағып, тікен кірген жерге таңып қойсаңыз, бір сағаттың ішінде тікен өзінен өзі сыртқа шығады екен. Дұрыс айтасың, Шерхан. Егер шашыңыз қалын әрі ұзын болғанын қаласаңыз, онда мамандар шашыңызды кір сабынмен жууға кеңес береді. Су сабынды пайдаланып болғаннан соң артынша басты кір сабынмен жуу керек. Содан соң суға 1-2 тамшы сірке суын қосып, шашты қайта жусаңыз, шаштың түбі қаттылау болады. Бетті аптасына 2 рет кір сабынмен жуу керек дейді ғалымдар, зерттеушілер. Ол беттің тері қабатына терең сіңіп, бетті майланудан да сақтайды екен. Міне, кір сабынмен жуғаннан кейін артынан балаларға арналған крем жағуды ұмытпаңыз. Сұлы бет раумалдары кір сабынды үйкеп, ащы иісін 5-10 минуттан кейін 3 рет иіскеп тұрған адам тұмаудан да айығады екен. Іріңдеген жараларға сықпа майын жаға бергеннен кір сабынның көмегін пайдаланған дұрыс. Ол үшін кір сабынның ірі үккіштен өткізіп, табаға ені 1 сантиметр етіп жайып аламыз. Үстінен сабынның көлемінен 2 есе асатын сүт қосамыз. Сонда ғана бізге пайдалы болады. Суыған осы қоспаны жұқалап, қағаз бетіне жағып, жара үстіне дәрімен орап қойсаңыз, жетіп жатыр. 3 күн қайталасаңыз, жараның іріңдеуі қойып, тез жазылып келеді. Мінекей Шерхан, көрермендерімізге арналған пайдалы кеңестерімізді айта кеттік. Ал қазір біз келесі бір пайдалы кеңесімізді көрермендеріміздің назарларына ұсынамыз. Тамыр женшін өсімдігінің қазақша атауы. Оның бұлай аталуы сыртқы пішіні адам мүсініне ұқсас болуынан. Жер шарында адам тамыр барлық өсімдіктер ішіндегі ең мықтысы, пайдалысы деп есептелінеді. Табиғи жағдайда Қытай, Корея, Ресейде өседі. Қазақстанда мәдени түрде өсіріледі. Адам тамырдың көптеген ауруларға емдік әсері тиімді. Оны басқа дәрілермен бірге қолдана беруге болады. Сондықтан оның бұл қасиеті өте маңызды деп бағаланады. Адам тамыр дене және ақыл ой қызметіне қабілетті арттырып, көздің көру қабілетін, ұйқыны жақсартып,
құлақ ішінің жуылын басады. Организмді жалпы нығайтатын қасиеті болғандықтан, оны отадан кейін өте бағалы дәрі ретінде қолданады. Ол дені сау адамдарда қандағы гемоглобин мөлшерін арттырып, ал анемияға, яғни қаназдыққа шалдыққан науқастардың тезірек айығуына мүмкіндік береді. Женшін мөлшеріне қарай ми қабығын қоздыра немесе тыныштандыра алады. Нуклеин қышқылының және ақуыздың алмасуын реттейді. Тіндерді жаңартады. Бауырда майдың шамадан тыс жиналып қалуына жол бермейді. Жүйке аурулары кезінде қолданғанда жақсы нәтижеге қол жеткізеді. Жүйке жасушаларын қалпына келтіреді. Шерхан, автокөлігі тұқын келе ме? Автокөлікті менің жүйрік тұлпарым, самға ұшар сұңқарым дейді ғой. Енді автокөлікті барлығымыз жақсы көреміз. Бүгінде автокөлігім жоқ, отқын келеді. Осы не істеу керек екенін білесің бе? Я ол үшін Құмат телекөрермендер, сіздер жексенбі күні сағат 11:00-де біздің Жамбыл телеарнасының тікелей эфирінде өтетін 30 ойына қатысасыз. Қатысасыз, көріңіз. Сондықтан да қандай ережелер бар, ол туралы қазір біз экраннан көретін боламыз. Жылда жөні келеді. Дәмді себе дүкендер желісінен орасан науқан. 24-ші қараша мен 4-ші қаңтар аралығында Дәмді себе дүкендерінде сауда жаса да науқанға қатыс. Теледидарлар, тоңазытқыштар, кір жуғыш машиналар, смартфондар және көптеген басқа. Басты жүлде автокөлік. 30 ойыны 7-ші қаңтар сағат 11:00-де Жамбыл телеарнасында тікелей эфирде өтеді. Жіберіп алмаңыздар. Мінекей қымбат телекөрермендер, 30 ойынына барлығымыз бірдей қатысайық. Қымбат телекөрермендер, сіздерде енді мүмкін сіз жеңімпаз болып қаларсыз, сондықтан да Жамбыл арнасын қосулы болсын. Иә, жібер болмаңыз. Сонда бүгінгі күн сауалымызды айта кетейік, жауабын айтатын кезде келіп жетті. Иә, Қазақстандағы алғашқы білім ошағы қай жылы ашылды, қымбат телекөрермендер? Бүгінгі біздің күн сауалымыз осы болатын, ал жауабы 1841 жылы Шолпан апамыз дұрыс жауап берді, Жәңгір ханым тұсында алғашқы қазақ мектептері ашылған болатын. Енді одан кейін барып, енді Ыбырай Алтынсарин мектебі ашты, балалардың, кішкене өзіміздің балапандарды оқытты, білмеген үйретті. Шолпан апайымыз дұрыс жауап берді, сондықтан да Шолпан апай ұтысыңыз құтты болсын. Иә, рахмет дейміз хабарласқаныңызға Шолпан апай. Алдағы уақытта да міндетті түрде хабарласып, өз ойыңызды, пікіріңізді алдағы уақытта міндетті түрде білдіреді деген ойдамыз. Сондықтан да біз қымбат телекөрермендер, біз қазір Жамбыл ТВ парақшасында, Инстаграм парақшасында ашық. Сондықтан да өз ойларыңызды білдіріңіздер, пікірлеріңізді білдіріңіздер. Ал бізге көптеген хаттар келіп түсті. Соларды біз тікелей эфир аясында да оқыған болатынбыз. Елвира, енді көп адамдар дұрыс жауап берді ғой бізге. Иә, біраз адам дұрыс жауап берді. Иә, мысалы Нұржан, Саят есімді біздің көрермендеріміз өте тура айтты. Айдана да дұрыс айтқан. Иә, Айдана да өте дұрыс жауап берді. Енді барлығыңызға алғыс білдіреміз дейміз. Алда уақытта бізде міндетті түрде белсенді болыңыздар, бізге хабарласып, ой бөлісуді ұмытпаңыздар. Иә, ойларыңызды міндетті түрде, пікірлеріңізді білдіруді ұмытпаңыздар дейміз қымбат телекөрермендер. Ал тағы да жексенбі күні өтетін лотерея ойынын еске салып өтсек. Иә, 30 ойыны жексенбі күні қымбат телекөрермендер Жамбыл арнасында тікелей эфирде сағат 11:00-де басталады. Сондықтан да біздің арнаны жіберіп алмаңыздар. Арнамыз әр шаңырақта қосулы болсын дейміз. Енді Ивара, есінде осы жерде енді көрермендерімізбен де қоштасатын уақыт келіп жақындап қалған сияқты. Қимастықпен қоштасайық онда. Иә. Қымбатты көрермендер, бүгінгі аптаны қорытындылаймыз. Енді тікелей эфирде сіздерге 2 сағат көлемінде шаттық көңіл күй сыйлаған қайырлы таң, әулие ата ақпаратты ән сазды бағдарламасы хабардың бүгінгі жүргізушілері әріптесім Эльвира және мен Шерхан. Жаңа күн отбасыларыңызға береке, мол бақыт, нұрын әкелсін. Шуақты күндерде қайта жүздескенше аман болайық ағайын, аман болайық.